Қайырлы күн, қадірменді онлайн курсқа қатысып жатқан ұстаздар, оқушылар және білім ізденуші талапкерлер. Бүгін сіздермен бірге ертеңдерде шықпай қалған 300 сабақ бар екен. Сол есепті талдайтын боламыз. Онлайн сабақтарға қандай да сұрақтарыңыз болса, 8747-658-3432 нөміріне хабарласыңыздар. Онда бастайық. 113-ші есеп екені. Ас тұзының 500 грамм ертеңдісін суалтқан. Қанда 23-4 грамм тұз алынған болса, ертіндегі ерген заттың мастағы үлесі және зат мөлшері дейді. Енді біріншіден 500 грамм ертінді бар екен. Енді жалпы формасы омега тең масса ерген зат бөлінген масса ерітінді көбейтеміз 100% деген формула бар. 500 грамм бір стаканда ертін тұр екен де сізде. Осыны суалтқан кезде, температурасын төмендеткен кезде 23-4 грамм тұз, яғни натрий хлор тұнбаға түсіп қалды, тұз алынған болса дейді. Сонда біз ерген затымыз 23-4 грамм, ертініміз 500 грамм екен көбейтеміз 100%. Формула қоя саласыздар, қысқартасыздар. Сонда 23-4-ті бөлеміз қаншаға? 5-ке. 4-те 68 жоқтаған кезде 4-те 7 болады. 4-те 68 грамм. Жоқтан кезде 4-те 7 грамм болады. Енді зат мөлшерін таптесе, масса бөлінген молярлық масса, тұздың зат мөлшері, тұзымыз массасы 23-те 4 грамм, молярлық масса, натрий хлордың молярлық массасы аласта, жақсы тұз болады. Бұл оның массасы 58-де 5 болады. Сонда 23-те 4-ті бөлесіздер 58-де қаншаға? 5-ке. Сонда 0,4 моль болады. Моль. Бұл жауап 0,4, зат мөлшері 0,4 мол екен, массасы 4,7. Пайыз. 118 есеп. 44,8 литр хлорсутек пен қалып жағдайда 200 мл сумен әрі араластырғанда алынған ертіндегі ашық хлордың массасында. 200 мл деген судың тығыздығы 1 грамм мл. Сондықтан бұл жерде массасын таба аламыз. Массасын табу үшін роны көбейтеміз көлемі. Судың тығыздығы 1 грамм миллилитр, бірді көбейтеміз 200 миллилитрге. Сол кезде бізде қанша 200 грамм су болады. Енді 44-те 8 литр хлорсутектің массасын табу керек. Масса табу үшін көлем бөлігі молярлық көлем. Масса бөлігі молярлық масса деген формула бар. Осы жерде масса табу үшін оны көбейтеміз молярлық массаға бөлеміз молярлық көлемге. Оны көлеміміз 44-те 8 көбейтеміз хлорсутектің ашық хлор ғой. Ашық хлордың молярлық массасы 36,5 көбейтеміз 36,5-ке бөлеміз 22,4. Қалып жағдай мына жерде мынамен мына қысқартатын болсаңыз 2-ден 1, сол кезде бізде 73 грамм болады. Мына бір стаканда 73 грамм тұзыңыз бар, ашық хлорыңыз бар, оған қосқан 200 мл су, яғни 200 мл 200 грамм, сол кезде ертіндіңіз қанша? 273 грамм ертінді болды. Енді омега тең ерген затыңыз 73 грамм, ертіндіңіз 273 грамм, көбейтеміз 100%. Сонда 73-ті бөлеміз 273-ке көбейтеміз 100%. Сонда 26-да 7 дейді. 26-да 35-те 5, 73, 26-да 7 бітті. 73 бөлеміз 273-ке 26-7% деген. Бұнда мына жерде 4 емес 7 бар. А деген жауап дұрыс. Келесі соңғы үшінші есеп. Йодтың этил спиртіндегі 5% ерітіндісінің 1 кг дайындау үшін қажетті йодтың массасы және этил спиртінің көлемі. Енді сізде 1 кг ертінді бар екен, жақсы ма? 1 кг 1000 грамм 5% ертінді дайындау керек. Сонда стакан арқылы шара салайық. 1000 грамм ертінді бар екен сізге. 1000 грамм дегеніміз ол 100% бар қашан. 5% не бар екен? Этил спиртті бар екен. Сонда 95% бізде йодтың этил спиртіне йод бар екен. Мына жерде ерген зат 5% екен. Белгісіз спиртіңізде белгісіз. Бізге не ерген заттың массасын таба алайық. Ерген заттың массасын табу үшін 5-ті көбейтеміз 1000-ға. Мындай. Бөлеміз мына 100%-ға. Бөлеміз 100%-ге. Қысқарады, сонда бізде
50 грамм. Яғни йодтың массасы 50 грамм болды. Енді масса, этил спирттің массасын табы алсақ, С2H5OH, яғни этил спирттің. Мыңнан аласыз 50-ді, сол кезде 950 грамм не этил спиртті болады. Енді этил спирттің тығыздығы бар, біз көлем табу үшін бізге массаны бөлеміз ұроға. Массамыз 950 грамм, немесе 0,95. Оны бөлеміз 0,79-ға. Сол кезде 0,95-ті бөлеміз 0,79-ға. 1/2. 1/2 көбейтеміз 10-ның 3 дәрежесі метр куб. 950 грамм десең, килограмм айналдыр ғой, сол кезде 0,95 не килограмм болды. Сонда бізде А деген жауабымыз дұрыс екен. Енді қандай да сұрақтарыңыз болса, осы тақырыпқа байланысты комментарийге жазыңыздар. Біз сіздерге міндетті түрде жауап береміз. Сабақта кездескенше аман болыңыздар. Сіздермен бірге болған Баймұрат Анарбекұлы.